Ассалаумағалейкум, Ғалымжан мырза. Ассалаумағалейкум, құрметті қаржылық курсының шәкірттері, түлектері. Менің есімім Асан болады. Мен қаржылық курсының бірінші тобының түлегімін. Баршаңызды мына қасиетті Рамазан айының Алланың разылығы үшін ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Одан кейін мына ұлыстың ұлы мерекесі, Наурыз мерекеміз құтты берекелі болсын, ақ мол болсын, халқымыз бай болсын, Қазақстанымыз гүлдей жайнай берсін. Баршаңызды құттықтаймын. Енді мен осы ораза айында Ғалымжан мырзаға алғыс айтқым келеді. Ғалымжан мырзаның курсында көп нәрсеге үйрендім. Күнделікті кетіп жатқан, көзге көрінбей жатқан қаражаттың бәрін қалай көбейту керек, қалай оны инфляцияға ұшырмай бірнеше есе одан өзін сақтап қалу, оны одан сайын көбейту жолдарын үйрендім. Осы қазір әртараптандырылған акциям бар. Менің портфелімде қазір 211 мың теңге құны акция тұр, әртараптандырылған. Оның 10 шақты акциямның екеуі, үшеуі минус болса да, қалғандары плюс көрсетіп, жалпы сомасы маған плюске шығып отырады күнделікті. Сонысына ризамын. Ал енді шәкірттер, түлектер, бәрлеріңізге айтам, мынау өте үлкен жақсы сауапты іс жасап жатыр. Қаржылық сауаттылық курсын оқытып, баршаңызға бірге дамып, бірге әрі қарай гүлдендіруге атсалысуға шақырамын. Баршаңызға рахмет. Ғалымжан мырза, сізге де рахмет. Баршаларыңыз Наурыз мерекесі құтты болсын дегім келеді.